Қайырлы күн, құрметті көрермен. Бүгінгі біздің университетте ерекше мереке Наурыз мейрамына арналған концерт өтуде. Ұлыстың ұлы күніне орай ұйымдастырылған шарада студенттеріміз, оқытушыларымыз және арнайы қонақтарымыз бар. Әріптестерімізге, қымбатты студенттерімізге, осында келіп бізге қолдау, қошемет білдірген біздің әріптестерімізге, барлықтарыңызға үлкен алғысымды білдіріп, барлықтарыңызға зор денсаулық, қажымас қайрат, аспандарымыз ашық болсын. Мерекелік шара дәстүрлі шеру түрінде басталып, оқу орнының алаңында жалғасты. Көштің басында батырларымыз бен күйшілеріміз ұлттың рухын паш етіп, кейін университет басшылығы, халықаралық қонақтар мен шетелдік студенттер жүріп өтті. Салтанатты жиында шашу шашылып, қазақтың ұлттық билері орындалды. Ресми бөлім барысында университет ректоры Асылбек Исахов сөз сөйлеп, жиналған жұртты Наурыз мерекесімен құттықтады. Осыған орай Туинавешн директоры да шараның маңызы жөнінде өз пікірін білдірді. Ақпараттық технологиялар университеті негізінен жылда Наурыз мерекесін тойлайды, 2009 жылдан бастап тойлайды. Бүгінгі осы іс-шара мен үшін өте көңілді, себебі ауа райының өзі айтып тұрған шығар. Бұл іс-шарада негізі қауышатын мүмкіндік, мысалға студент балалар бір-бірімен сөйлесіп қауышады, университеттің тарапындағы мұғалімдер бір-бірін көріседі. Одан кейін ең қызығы соңғы уақытта трендке айналды. Қазақтың ұлттық киімімен бірге, немесе ұлттық киімін киіп отырып Наурыз мерекесін тойлау. Наурыз фест барысында Қазына ұлттық аспаптар ансамблінің студенттері күмбірлеген күйлерді нақышына келтіре орындады. Сондай-ақ мерекелік көңіл күй сыйлаған әндер де әуелете шырқалды. Жиылған қауымға бестас, асық, ләңгі сынды ұлттық ойындар ұсынылды. Кереге жайылған қазақтың алтыбақаны көпшілік назарын аударды. Ұлттық әуен мен салт-дәстүрді ұлықтаған бұл көрініс АССИН аккредиттеу агенттігі мен Қазақстан ядролық университетінен келген мәртебелі қонақтарға шынайы әсер сыйлады. Сонымен осы шетелдік қонақтарға мәдениетімізді жақынырақ танудың тамаша мүмкіндігі болды. Наурыз мерекесіне арналған бұл шара өте керемет өтті. Шындығын айтсам, қазақ мәдениеті туралы білім бұрын аса көп болмаған. Сол себепті сіздердің әндеріңізді, би өнеріңізді жақынырақ танығаным мен үшін өте қызық болды. Әсіресе адамдардың ұлттық киімдерін киіп жүргенін көру ерекше әсер қалдырды. Киімдердің арасында аңшылыққа арналған үлгілерде салтанатты және ресми киімдерде болды. Жалпы бұл шара арқылы Қазақстанды жақынырақ таныдым. Мерекенің қызған сәтінде 2 қазан палау басылып, 200 литр наурыз көже әзірленді. Палаумен қоса дәмі тілі үйрер бауырсақ дастарханның сәнін кіргізді. Дәстүрлі Наурыз мейрамын ұлықтау мақсатында тігілген киіз үйлерде қонақтарымыз ұлттық тағамнан дәм татты. Сахна төрінде International Students Club мүшелері өздері дайындаған жүрекжарды тілектерін білдіріп, кейін осы мерекелік кештен алған әсерлерімен бөлісті. Менің алғашқы әсерім шынымен керемет болды, өйткені бәрі өте қызықты және мейірімді. Маған қазақ мәдениеті қатты ұнайды, сондықтан бұл шара мен үшін өте керемет өтті. Мен бұрын осындай іс-шараға ешқашан қатысып көрмеппін, себебі менің елімде бұндай дәстүрлер тойланбайды. Бірақ бәрі өте керемет болды, маған қатты ұнады. Мен сіздердің мәдениеттеріңізді, яғни қазақ мәдениетін жақсы білемін. Сол себепті де бұл шара маған ерекше әсер қалдырды. Сахна төрінде жас талантты өнерпаздар әсем әндерін шырқап, көтеріңкі көңіл күй сыйлады. Бағдарламаның сәнін келтірген Shadows би тобының мың бұралған бишілері ұлттық нақыштағы билермен тәнті етті. Наурыз енді керемет өтіп жатыр. Біздің студенттеріміз үлкен атсалысып, біраз шараларды көрсетіп жатыр. Өлеңін де айтып жатыр, биін де билеп жатыр. Біздің студенттеріміз енді дарынды деп санаймын. Сондықтан солардың арқасында осы іс-шара жоғары деңгейде өтіп жатыр. Хатуда өткен Наурыз фест мерекесі ұлттық рухты дәріптеп, студенттер мен қонақтарға қазақ халқының бай мәдениеті мен қонақжай дәстүрін тереңірек танытты. Дайындалған тағамдар, киіз үй, сахналық қойылымдар бәрі де мерекенің шынайы шырайын келтірді. Бұл күн қатысушылардың жүрегінде ұмытылмас әсер қалдырып, бірлік пен татулықтың жарқын үлесіне айналды.